Осылар бір-біріне достық ойлай ала ма? Кедей көп болса, ақысы кем болар еді. Малдан айрылғандар көбейсе, қыстауы босар еді деп, мен ананы кедей болса екен деп, ол мені кедей болса екен деп, әуелде ішімізбен қас сағындық. Әрбірден соң сол сыртымызға шықты. Жауластық, дауластық, партияластық. Осындай қастарға сөзім өтімді болсын, және де ептеп мал жиюға күшім жетімді болсын деп, қызметке болыстық, билікке таластық. Сонан соң, не момынның баласы бөтен жаққа шығып, еңбек қылып мал іздемей, егін, сауданың керегі жоқ болады. Өз басын өзі осындай таласпенен кісі көбейтеміз деп, партия жиғандардың бүгін біреуіне, ертең біреуіне кезекпен сататта жүреді. Ұрлар тиылмайды. Ел тыныш болса, оның ұрлығын ешкім сүйемес еді. Ел екі жар болған соң, кім ант ішіп ақтап, арамдығын жақтап сүйеймін десе, соған жақ болып сүйеніп, бұрынғыдан ұрлығын әлденеше есе асырады. Абайдың үшінші қара сөзі. Иван Алексеевич, мне кажется, вы забыли, по какому роду деятельности вы здесь находитесь. Ваше поведение, извините меня, не красит офицера. Виноват, ваше благородие, исправлюсь. Виноват. Я вам напоминаю еще раз. Вы здесь находитесь по очень важному стратегическому вопросу. Еще раз вам напоминаю. Важному стратегическому вопросу. Так точно, ваше благородие. Мынды кенсің ғой. Ай, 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 ой, ай, құдайдан жеткір тұл жетім. Ай, жаныңның барында, ұйықтап қалдың ғой. Қозылардың тең жартысы жоқ. Ұйықтаған жоқпын. Кеше санағанда түгел болатын. Онда жер жұтып кетме? Бәлем ер сайын келсін, жон теріңді сыпыртам. Ой, жетесіз жетім. Жіберіңіз баланы. Оның не кінәсі бар? Жетімдік пен жесірлік бір адамның басында тұра бермейді. Ой, абай! Мынаған тіл бітейін деген екен. Ой, салдақы! Салдақыдан сайқал жаман! Сыздаған бітер жараның да жарылатын күні болады. Көз жасының ашы екенін ұмытпаңыз. Сен басқа шығайын деген екенсің. Жаумай жасың түскір. Тарт тіліңді. Көжетін болса да, ол да бір анадан туды емес пе? Жатыр қанамаған қан шықтың. Артып тұрған сөзің қарам. Жоғалт көзімді. Ой, өңкей мүскіндер. Ай, кім бар ай? Ай, қайсың барсыңдар? Құда. Заман өзгерсе де, ауыл өзгермейді. Ауыл өзгерсе.
Ассалаум алейкум. Уағалейкум ассалам. Келдібек. Сен де көретін күн бар екен ау. Түк өзгермепті. Бәр бала кезімдегі дей. Мына алмағашы әлі бар екен ғой. Мен де бармын. Аңша аптасына бір рет мылтығын ұстамаса ауырып қалады деуші еді. Рас екен ғой. Түк өзгермепсіз. Қартайдық, қай қойладық деп бекер қарап отырам ба? Сөйлеп үйренген ауыз жыбырлағанын қоймайды деп шымет. Соның кері қоймедік. Келін, балалар аман ба? Аман, шүкір. Айналайын, аман болыңдар. Ол жоқ үйде кіре беріңіз. Қызым, берекеміз әбден қашып бітті. Мүмкін күйеу баламен өзім сөйлесіп көрермін. Не айтасыз соған? Аяғына жығыласыз ба? Өткенді оралты оңай емес әке. Анам марқұм. Бәрін сезіп кеткен екен ғой. Көптен күткен кеңестің түрі анау. Жақып. Ау, Жақып. Не болды? Жүрш бұлай, әңгіме бар. Мына қатыннан құтылмасақ бір бәлеге ұшыраймыз.
Жақып, саған айтпағанда кімге айтам? Шерниязға өз теңін тауып беру керек. Өзімен сөйлестім, келісіп отыр. Айдарынан желескен, Шерниязда жедіме бұл өңірден қыз табылмады деген ке өзі басым сен алмаймын. Ай, табылмай жатқан жоқ. Менің ойым басқа. Төсек жаңғыртқан соң, алыстан арбаласам ба дейм. Мына қырғыз ағайындармен қан араластырсам жақсы болар еді. Бұл жөн екен. Онда да текті манаттар жеткілікті. Қалауыңды айтсаң, тегісін жатқызам. Барбос, сен өз тамақ іштің дұрыс та, бітірсеңші. Әй, Барбос, кел отыр. Шарық, сағынып қалып мен тұлпарым. Ауылдың шаңын шығарып, шулатып қайтайық. Арман, отырғаны, кеттік. Қайда? Қайда-қайда, тойға. Естеміз. Тош екеміз бір-бірімізді суға баттынармыз. Жүр кеттік, барсақ барайық. Кеттік. Я вернусь вместе с войсками генерал-губернатора. А вы, Иван Алексеевич, должны будете закончить начатое. И впредь держите себя в надлежащей форме. Понятно. Будет исполнено, ваше благородие. Шерняз Мырза. Продолжайте запугивать местное население. Люди должны бояться этих разбойников. Ну, конечно, Ояз Мырза. Сегодня же мои джигиты сядут на коня. Отлично. Жүріңіз. О, Иван Алексеевич! Мундир сізге қат жарасып тұр. Да, я готов ехать. Мен сізбен бүгін бара алмаймын. Почему? Ояз Мырзадан шоғыл хабар күтіп отырмын. Сізге Жақып көмектеседі. Якуб? Иван Алексеевич, Жақып Мырза. Жакуб, уверен, Жакуб, мы с тобой поладим?
Паладин Иван Алексеевич. Ал, жолдарыңыз болсын. Қазір қарақ шығаптаған заман болды ғой. Абай болыңыздар. Да. С Богом. Нағашы, сізге аманат. Саспа жиен. Бастан талай сөтті ғой. Бәрі көз алдымда. Я, бұл әңгімеңіз маған көп азық болайын деп тұр. Айтпақшы, ауданда кездей соқ, Ахметті кездей сұрып бағын. Қартайған екен, күйіде жоқ. Ауылдан кеткелі, жүзін көрмедік оның. Ашылып бірден айттым өзі. Айтты, айтты. Шіркін ай, ашы терімді алып, қолтығымды кенге жайып көсіле алмайтыным өкінішті. Білесі ғой шет шығасын. Заманын күрмеу салса қалай шабасын. Түсінем. Түсінем. Болашаққа бір із қалдыратын өсінсің. Менің әңгімемнің дәнін алда, қауызын таста. Қабен. Жүзің сынық қой, не болды? Баламды бекер жазғырыппын. Өзі қайдаршы. Қазы кек балар. Жүрген шығар арманы кеу. Төрлет, тізе бүк. Жүрісін қарасыңдар, жігіттер, сүр жорғаны өз. Айтпақшы, ана жалғас пен Бекжан қашып ұстатпай жүр. Кешке соны кен тауып алайық. Байласын! Мырзам, жақындап қалдық. Моқырдан ашсақ, төренің ордасы көрінеді. Анда тезірек чаптағы менің кел атқанымды ескерт. Құп болуд. Жөне. Алдияр. Алдыңызға қырғыз манабы Шора Мырза кептір. Өзінің атынан 20 үйір жылқыға кепті. Кілсін. Ассалам алейкум. Уағалейкум ассалам. Дөрлет.
Хош келдим. Кыйын кыстоо кезеңде бир канатым болгондарыңа ризамын. Күш билекте эмес. Бирликте. Бирге бололу. Мурдатан эле ушул элди, ушул жерди бийлеген төрө тукумунансыз. Ушул элге башчы болуңуз алдыяр. Азаттык үчүн аттанганыңызды биз да колдойбуз. Эмнеге тесле калдым? Кеттик. Сиз жүрө бериңиз. Мен маңайды бир шолуп кайтайын. Жорткан кездесип калар. Үйдөгүлөр кине айтам. Уякен. Эй! Окта. Окта ди. Окта. Сен ак көрдүңө. Эй, окта ди. Эй, окта. Окта. Ага, сабыр. Машинаны мен айдаган эдим. Сен кимсиң? Ким баласың? Кабендин баласымын. Кабендин? Ие. Кабед. Байботанын немересисиң болсон да? Ия. Атаңды тааныш эдим. Эй, мынау темир кой. Өздерің аман болсаңдар болды. Атаң қалы қалай? Күлкілі қуатты ма? Аман есен. Эй, не ақ қарап тұрсыңдар? Шарындыр ама сен. Сенен мұндайды күтпедім, Ерік. Ия. Қазіргі балалардың ойы мүлдем бөлек. Оның рас. Мен де таңғалам. Қазіргі балалардың бәрі іштен біліп туа ма немене? Әйтеуір өздерінің бір ойлаған армандары бар. Кейде тіпті бізді он орап әкететін сияқты. Олжас аға, ана жақта машина соғылды.
Қағым жүргін біздің балар емес болсы. Амансыңдар ма? Балам, ешерің мертігіп қалмады ма? Зәремді алдың ма? Балам, өткен жылы айтқан қатты сөздерімді көңіліңе алма. Жақсы әке. Сізді қинағым келмейді. Менің енді үйге бара алмайтынымды білген шығарсыз. Мен Күләшпен бір үйде тұра алмаймын. Ұрыс керіс көп болады. Балам, мен бәрін түсінем. Мен десейдім. Сыртта жүрсең қайта босаңсымайды екенсің. Өзіңе сендеп жиі айтып жүрдіңіз ғой. Соған көзім жетті. Маған алаң болмаңыз. Кәне. Ал. Ал, ите. Сен қыз, неге есік жаққа қарағыштай бересің? Жай ма? Жай ғой, апа. Апа, мен ана жақтағы қозыларды қарап келсем бола ма? Қозыны қарайтын адам бар. Одан да, мә, қамыр иле, ет пісіп қалды. Кештікі аз шетін уақыт болды. Thank you.
Мырзам. Ол кім? Уақытым тығыз. Ой, сен де бір адамның есін шығарып, дәрет алуға мұрша бермедің ғой. Шұғыл хабарым бар, мырзам. Төренің ордасына шораманап келіп кетті. Бара бер. Өй, мұна біздің партиясы қыз ғой. Савқоз директоры Қабен Меркібайы. Савқоз директоры Қабен Меркібайы. Мен кеткен соң жерлерін кеңі керек амай. Менің әл заманым біткен жоқ. Жұрттың бәрі мақтауға лайық. Мақтауға. Бүгін қанжығам байланбады. Олжа сүзгін болды десеңші. Баяғыда бір аңшы тұзақ құрған жерін ұмытып қалып, өзі түсіп қалды деп күліш едік. Соң көздері жолым болмай жүр. Аңшының мақсаты олжаны аулау. Байқа, араның ашылып кетіп жүрмесін. Аңшының дәрежесіне жеткенін жоқ. Бірақ бір қыран керек боп жүр. Қыран дейсің бе? Қыран да өз иесін таниды. Бірақ ниетің бұзылса, өзіңе түседі. Ондайдан Құдай сақтасын. Сақтансаң сақтайды.